Өзге жаңалық. Қалада мереке күндері жұмысын тоқтатпаған тағы бір мейрамхана анықталды. Мониторингтік топ пен қалалық штабтың мамандары бірлесіп, көңіл көтеретін орынның ішіне 3 сағат дегенде әзер кірді. Ең қызығы, карантин талаптарын сақтамаған қонақтардың арасында елге танымал әншілер мен әртістер де бар. Тақырыпты Мерейхана Пьянов өрбітеді. Открывайте. Біз қазір қаладағы үлкен мейрамханалардың біріндеміз. Іштегі қызметкерлер біздің келгенімізді көрсе де есікті ашар емес. Амал қалмаған мамандар әзірге электриктерді шақырып, жарық жүйесін кесіп тастады. Оқиға Медеу ауданында орын алды. Қаладағы барлық тексерушілер аяқтарынан тік тұрып, есікті ұзақ уақыт ашпаған мейрамхананы 3 сағат қоршауда ұстады. Бір қарағанда мейрамхана жабық сияқты. Терезелерін жарық көрінбейтін етіп қараңғылап тастаған, бірақ сыртта көлік көп. Біреуінің иесі темір тұлпарын қалай болса, солай қоя салыпты. Жол ережесі өрескелі бұзылғандықтан мамандар эвакуатор шақыртып, машинаны алдыртып тастады. Күтпеген жерден іштегі қонақтардың бірі есікті ашып берді. Барлық келуші әр бұрыш-бұрышқа тесікке тығылып үлгеріпті. Алайда ешкім құтыла алмады. Ең қызығы олардың арасында танымал әнші Қайрат Нұртас та бар. Әншіні көлеңкелеуге тырысқан күзетшілер тілшілерге де тап берді. Тіпті біздің арнаның операторына шабуыл жасап, камераны сындыруға тырысты. Кінәні өзінен емес, өзгеден іздеуге тырысып баққан арандатушылар да табылды. Документы предъявите. Какой канал? Снимай все, что ты все снимаешь? Все снимай. Мұнда келген қонақтар карантин талаптарының халыққа ортақ екенін ұмытқан сияқты. Бас санитардың қаулысында естімеген болу керек. Кейін мамандар жарықты қосып, іштегі барлық бөлмені аралап шықты. Бұл жерде туған күн кешінің өтіп жатқанын байқауға болады. Сонымен қоса қатаң түрде тыйым салынған қорқорда шегілген. Іздеу жұмыстары аяқталған соң келушілерде қызметтік көлікке тиіп полицияға біртіндеп алып кетті. Сонда да қарсылық танытқандар болды. Вы были сегодня свидетелями того, что... Өздеріңіз көргендей, бұл мейрамханада адам саны өте көп. Олар карантин талаптарын бұзғаны аздай, жол ережесінде сақтамаған, көліктерді жолға дұрыс қоймаған. Қазіргі таңда қалада тексерістің күшейтілген тағы да ескерткім келеді. Денсаулығымызды ойлап үйде отырайық. Рейд жұмыстары алдағы уақытта да жалғаса береді. Анықталғандай, кәсіпкерлік нысанда 200-ден астам адам болған. Барлығын Медеу аудандық полиция басқармасына жеткізіліп, әкімшілік құқық бұзушылықтың 425-ші бабы бойынша хаттама толтырылды. Келушілер мен мекеме қызметкерлеріне 87 мың көлемінде, кәсіпкерге 670 мың теңге шамасында айыппұл салынды. Мерей Қанапьянов, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.